Облыс әкімі Ерік Султанов береке ауданда салынып жатқан жаңа үйлердің құрылыс қарқынымен танысты. Қазір аталмыш кентте 10 баспана көтеріліп жатыр. Бұл көп қабатты үйлер қол жетімді баспана 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында тұрғызылуда. Құрылыс жұмыстарына 10 мәрдігер жұмылдырылған. Бұл баспаналардың барлығын халық игілігіне биыл тапсыру жоспарланған. Сондықтан да аймақ басшысы мердігерлерге құрылысты жоспарға сай жүргізіп баспаналардың барлығын мерзімінде тапсыруды қадап айтты. Сонымен қатар бұл ауданда тағы 4 үйдің орны дайындалуда. Құрылыс жұмыстарының жоспарға сай жүргізілуін облыс әкімі өзінің орынбасары Владимир Бубенкоға тапсырды. Бүгін әрбір үйге қатысты хаттама дайындаңдар. Бұдан былай бұл іске орынбасарым Владимир Бубенко жауапты болады. Және әрбейсенбі сайын жиналыс өткізуді тапсырамын. Өзім айына екі рет келіп бақылап отырамын.